Республикалық үздік педагог байқауының 64 жеңімпазына 3.662.000 теңгеден табысталды. Олар 1750 мұғалім арасынан топ жарғандар. Жалпы дәстүрлі байқаудың 12 жылдық тарихында 700-ге жуық қазақстандық педагог жеңімпаз атанған. Республика күні қарсаңында оқуға арту министрі Ғани Бейсенбаев мектепке дейінгі орта, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының ұстаздарын құттықтады. Білім саласындағы бірқатар қызметкерге ерен еңбегі үшін еңбек ардагері медальдар мен білім беру ісінің құрметті қызметкері және Ибрай Алтынсарин атындағы төсбелгілер табысталды. Жамбыл облысы Шу қаласындағы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ орта мектебінің биология пәнінің мұғалімін. Жалпы еңбек өтілім 32 жыл. Осы салада аянбай еңбек етіп, қаншама шәкірттердің жүрегіне жылулық пен мейірімділік және білім мен тәрбиені қатар беріп келе жатқан адаммын. Мысалға, мен не үшін қатыстым деген сұрақ бар ғой, иә? Қатысқан себебім жастарға мотивация болсын дедім.